Selim, men kazak tilimin. Men elsiz er beşara tilimin. Bul memlekette menin ornum jok. Adette menimen söyletindir savatsız, bilimi joktar. Men kuldanatındardın köbüsü kedey. Мен қолданатындар жарыққа ұмтылмайды. Әлемге ашық көз, анық ой мен қарамайды. Сәлем, мен қазақ тілімін, мен әлсіз әрі бешара тілімін. Бұл қоғамдағы менің орным тек қана қатын қалаш пен алқаштың әңгімесін айтудан аспайды. Мен арқылы ешқашан маңызды ақпарат тарамайды. Бар болғаны, өлексе сасыған арналар мен өсек аян сарнаған газеттер мен сайттарда ғана жүрем. Мен жай ғана табиғаттың кезде соқтығынан кейбір қазақ болып туғандардың аузынан ғана шығам. Сәлем, мен қазақ тілімін. Мен әлсіз әрі бешара тілімін. Осы уақытқа дейін мен арқылы әлемге маңызды жаңалық ашылған жоқ. Мен ғылымның тілі бола алмаймын. Менің бар қолданылатын жерім мектептің аясы ғана. Одан шыққан соң менің ешкімге де қажетім жоқ. Өнер кәсіп пен технологияның тілі болуға менің дәргейім де, деңгейім де жетпейді. Сәлем, мен қазақ тілімін. Мен әлсіз әрі бешара тілмін. Мені жұрт тек қана қылмыс яки айып жасаған кезде келісу үшін ғана қолданады. Менде ешқандай қасиет жоқ. Мен тек қана әлсізге жекеймін. Шешінген қыздарыма сес көрсетем. Өзгеше игілік ойлағандарды қарғап сілеймін. Ары кетсе, өлім тілеймін. Сондықтан менің болмысымнан бәрде жерініп кеткен. Сәлем, мен қазақ тілімін. Мен әлсіз әрі бешара тілімін. Мен жанжалдың тілімін. Қаншама көше бұзақылары, әділетсіз полицейлер, қабілетсіз мамандар мен бақытсыз отбасындағы адамдардың бірін-бірі айыптап, соңында бет көріспес қиянға жеткізетін тілмін. Сәлем, мен қазақ тілімін. Мен әлсіз әрі бешара тілмін. Мен ең кедей тілмін. Менімен жағдай жақсы қазақтар сөйлемейді. Менімен тек қана тағдырын тәлкек қылған, үміт жоғалтып рухы сынған кедейлер ғана сөйлейді. Сәйкесінше, мен арқылы сөйлегендердің ешқандай мінберге даусы жетпейді. Сәлем, мен қазақ тілімін. Мен әлсіз әр бешара тілімін. Бәлкім тарихта мен мұқты болған шығармын. Бірақ мен қазір өлдім. Мен тек қана арзан қол ұры әншілер, қайғы ақындар мен қайыршы балалардың тіліне айналдым бүгін. Менде еш қандай ұлылық жоқ.
Сәлем, мен қазақ тілімін, мен әлсіз әрі бешара тілімін. Мен адамзатқа игілік әкелген бірде бір ғалым мен технократтың аузынан шықпағанмын. Мен тек қана өзім жоғалтқан ұрпақтың аузында ғана жүрмін. Менің дәрежемнің төмендігі соншалық. Жетістікке жеткен менің ұланым үлкен орталарда сөйлейтін болса, айналасының бәрі де оны мәмбет, мал сасыған колхозник деген көз қараспен қарай бастайды. Мен білетін адамдарды осылайша үнемі ұятқа қалдыратын диуана тілмін мен. Қымбат ресторанға қайыршы біреу кіріп кетсе, оны қуып шығарып жіберетін сияқты. Зиялы орталарға кіруге құқым жоқ менің. Сәлем, мен қазақ тілімін, мен әлсіз әр бешара тілмін. Менің жай ғана мемлекеттік деген статусымнан басқа ештеңем де жоқ. Билікті қазақтың тағдыры менімен шешілмейді. Мен арқылы маңызды ештеңе жазылмайды. Мекемелерде маған жай ғана Тиля Галачки аударылады. Менің барымнан көр жоғым әлде қайда тиімді олар үшін. Сәлем, мен қазақ тілімін, мен әлсіз әрі бейшара тілімін. Мен ойсыз ұландарыма сырттан келген ағымдар бойларына сіңіруге ат салысатын бірінші фактормын. Я, мен оларды өз ұлтымен салтынан, өзімнен жеріндіру үшін пайдаланатын тілмін. Мен бұл қоғамды еркін ойдан шектеп, бәрін тозақпен қорқытып, адамдарды үрейді ұстап, дамуға жол бермейтін діннің жай ғана құралымын. Менімен тіпті дұғада жасалынбайды. Ол үшін діннің бекіткен тілі бар. Мен ол деңгейге лайық емеспін. Сәлем. Мен қазақ тілімін, мен әлсіз әрі бешара тілімін. Жоғарда айтқанымдай, менде ұлылық қалмаған. Ежелде мен арқылы ұлы ғұндардың патшалары мен жауынгерлері, көк түріктердің ұлы қағандары мен білгелері, қазақ елінің ұлы хандары мен билері, алаштың көсемдері мен ағартушылары сөйлеген еді. Әлемге әмірімді жүргізген тіл едім. Бірақ дәл қазір мен көші торған ұлдар мен қара жұмысқа желінген құлдардың тілімін. Бәлкім оғланым ұлықтығын ұмыт қылмай, игілікке ұмтылғанда хәлім басқаша болар ма еді? Кім білсін? Сәлем, мен қазақ тілімін. Мен әлсіз әрі бешара тілмін. Мен бауыры нақақ айыпталып, айналасынан әділет пен медет сұрап, жан ұшырып, көздері жасқа толған байғұс ананың тілімін. Бірақ ешкім мені естімейді. Өйткені менің үнім таусылған. Менімен сөйлемеуге де болады. Менімен сөйлеп, абырой мен ар табам деп үміт қылма, қинама мені. Үнсіздікте жаным шығып, тәркі дүние болуыма мүмкіндік бер, ұланым. Еске алғым келсе, оқылмайтын ескі кітаптардан іздеп көрерсің. Молам, сонда болар болса. Авторы Садық Шерінбек. Мәтінді оқыған Оғыз Доған.